Бірінші колонка 95 мың. 95 мың? Иә. Флеш бар ма? Бар. Ана, спрайттың артында екі горилла көрдің ба, жасыл? Рахмет. Пиздец пахнет. Брат, испугал, есть же. Литр, да? Да, да. Литр, Оля. Ебать, жимчик, что-то нас. Ойлан mana bir машина машқаттаны маңсызды ебать. Литр olsa ебать стоит того. Бля, 8 литров. Ебать, реально вылет. Ананың бұрын өміршін адамды жаман тапты ма? О, блядь, заебал. Брат, можешь показывать?